2013 жылдан бастап қазақстандық спортшылардың допингті қолдануының 307 оқиғасы анықталды. Ал ағымдағы жылы допинг қолданған 30 спортшымыз тіркелді. Талай әлем чемпионатында, олимпиадада қанжығасын медальмен майлап келген спортшыларымыз уақыт өте допинг қолданды деп айыпталды. Енді Қазақстан допингке қатысты дүниежүзілік спорт ұйымының талаптарын орындау мақсатында спортшыларға, жаттықтырушылар мен дәрігерлерге жауапкершілікті күшейтіп отыр. Допинг үшін 200 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салып, абыроймен жинаған атағы үйі тартып алынатын болды. Тіпті берген үйді бірден атына салмаймыз, дейді министр. Онда осы спортшылардың және олардың тренерлерінің және оларды медициналық тұрғыдан қарап жүрген ұйымдар мен оның мына специалистері бәрі осы өздерінің алған қаржылық болсын, немесе үйлерін алса, онда осы көтермелерді қайтарып береді. Бұл 10 жылға дейін, мысалы, берілген үйді жекешелендіруге тыйым салынады. Министрдің айтуынша, допинг дауы 2020 жылы Токиода өтетін олимпиадаға көп кедергі жасап тұр. Оған қатысу үшін лицензия алу қарқыны бәсеңдеген. Райымқұлова ауыр атлетикадан өкінішке орай Қазақстан тек 2 лицензия алуға құқылы болып отыр дейді. Жеңіл атлетика 20 лицензияға айналатын спорттың бірі еді. Талап қатаңдатылып, бұл жолы 10-12 лицензия албақпыз. Допинг жауапкершілігін күшейтетін заңнаманы қолдай отыра сенаторлар нәтижесі жоқ футболға кетіп жатқан миллиардтарды балалар спортына, жалпы бұқараның спортпен шұғылдануына жұмсауды сұрады. 2018 жылға Тобыл футбол клубы 3 миллиард 139 миллион, Хайсар футбол клубы 3 миллиард, Астана футбол клубы 2 миллиард 740 миллион, Ақтөбе футбол клубы 2 миллиард 78 миллион, Жетісу футбол клубы 2 миллиард 19 миллион қаржы алған. Осы қаржыларға шетелден легионерлер сатып алып, оған айына миллиондап қаржы төлеу мүлде ақылға сыйымсыз. Сондықтан да облыстардағы футбол клубтарын бюджеттен қаржыландыруды азайтып, бұл ақшалардың басым бөлігін балалар спортын, бұқаралық спортты, қысқы және жазғы спорт түрлерінен барлық бағытта жарыстарды көбірек ұйымдастырып, дамытуға, өз таланттарымызды тәрбиелеп өсіріп шығаруға ат салысуымыз керек. Әселім Қалкен, Ахмедер Альясовтыдік, Ақыргек телеарнасы, Елордадан.